1 mm'ye 200 штрих келетіндей. L тең 1 мм, N тең 200 штрих сәйкес келеді. Дифференциалдық торға тоқым ұзындығы lambda тең 500 нанометр. Жарық перпендикуляр түседі. Тордан экранға дейінгі қашықтық 1 метр болса, оны A деп белгілеп алайық. A тең 1 метр. Орталық максимумнан бірінші максимумға дейінгі қашықтықты табыңдар. Сізге бір эссе қажет па? Эссе сауалы өзіміз білеміз. Эссе сандар болса, B сандар өтір бір әріппен белгілейміз. Бір қашықтықта өрке суретін салсам, сол түсініп тұр. Бізде бірінші максимумға дейін дейді, значит, ретін білдіреді, ол K деп жазамыз. K тең 1-ге тең. Бірінші максимум десе, значит, K тең 1-ге. Мына бізде дифференциалдық тор, осында кішкентай саңылаулар бар. Мына жақтан жарықты түсіретін болсақ, оны саңылауда айналып өтеді де, бұл ауытқып кетеді. Не жоғары қарай ауытқу мүмкін. Мына жақта бір экран тұр. Экраннан біз қазір жарықты экранға келіп түседі. Сол жарықтың осы экраннан көреміз. Мына орталық максимум деген дәл ортасы. 0 деген орталық максимум. Жоғары қарай мысалы +1 деп кетсе, астына қарай -1 деп кетеді. Енді орталық максимумнан бірінші ретке дейін, значит, мына қашықтықты табуымыз керек. S деген осы қашықтық. Немесе ол мынау да соған тең. Осы кезде бізде тордан, сетканы тордан, экранға дейінгі қашықтық, бізде есепте берген тордан экранға дейінгі қашықтық, А деген сол 1 метр деген. Осы жерде А тең. Мынау ауытқу бұрышы. Бізге табу керек. S деген мынаны табу керек. Енді осы кезде мынау А болса, мына фи, мына жер бір бұрышымыз фи болсын. Белгісіз бізге бермейін десе, осы фи деп бере алайық. Енді біз дифференциалдық тор десе, бір ғана формула бар. D синус фи тең K лямбда деген. Осы жерден K бар, лямбда бар, синус фи табайық. Синус фи тең болады. Синус фи тең болады, ол K лямбданы бөлеміз D-ға. Ал D-ны қалай табамыз? D-ның формасы қандай? D деген период. L бөлінген N. D дегеннің мағынасы саңылаулар, яғни мына жер тесіктер, сол екі саңылаудың арасы. Екі саңылаулар арасы бізде бүкіл ұзындық берген L деп, и саңылаулар саны берген. 200 саңылау бар дейді. Бір саңылаудың арасын табу үшін біз бүкіл L-ді N-ге бөлеміз, сол бір саңылаудың арасы. Сол D деген сол периоды деп аталады. Бұл екі саңылаудың арасы бұл метрмен өлшенеді. L-ді N-ге бөлеміз, L деген бізде миллиметрді метрге алдыру үшін 10^-3-ге өтеміз. Бұнда 1-ді 10^-3-ге өтеміз. N деген 200. 200. Болады. 2 көбейту 2. 0.5. 1-ді 2-ге бөлсек 0.5. Көбейтілген 10. 200-ді 2-нөлін жоғары қарай шығарса 10^-5 дәрежесі болады. +2 болып шығады. -2 болып шығады. -3^-2 -5 дәрежесі метр. Осыдан енді синус фит табайық. K деген бізде 1-ге тең, бірінші максимумға дейін дегендіктен. K деген ретін білдіреді, бірінші максимумға дейін. Лямбда деген 500, нано деген 10^-5. D деген 0.5, K деген 10^-5 дәрежесі. -5 жоғары қарай +5 етіп шығарамыз. -9 бен +5 -4 қалады. 10^-4 дәрежесі. Мұнда 0.5 деген 2^1 деген сөз. Ол жоғары қарай шыққанда 2 болып шығады. 2-ні 500-ге өйтсек, 1000 болады. Немесе өтірді бір рет жылжытсақ, оң қарай оны мына жерге бір нөл қосамыз. 10^-1 шығады, 0.1 шығады. 1000 шығады екен. 1000 деген 10 3 дәрежесі, сонда 10^-1 дәрежесі ол синус фиді таптық, немесе 0.1. Енді бізде мынандай ереже бар. Мынау бұрыш, фи деген бұрыш өте кішкентай бұрыш. Өте кіші бұрыш. Сондықтан өте кіші бұрыш болса, біз синус фиді жуықтап тангенс фиға тең деп алсақ болады. Себебі, мына қараңдар, бұрыш өте кішкентай. Осы кішкентай тік төрт бұрышта. Мына гипотенуза мен мына катет почти тең болады, егер бұрыш өте кішкентай болса. Сондықтан біз мына бұрыштың синусын тапсақ, синус альфаны табатын болсақ, ол синус дегеніміз ол қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы. Ал қарсы жатқан x болатын болса, x-тің
сығағатынасы, ал тангенс дегеніміз қарсы жатқан катеттің, x-тің іргелес жатқан катетке қатынасы, ол да b болатын болса, b мен c примерно тең болады. Өйткені бұрыш өте кішкентай. Олай болса, тангенс пен синус та примерно тең болады екен. Егер бұрыш өте кіші болса, тангенс пен синустың мәндері жуықта болса, почти тең болады. Сондықтан біз мына жерде синусты тангенс деп ала берсек болады. Түсінді ғой? Иә. Ал тангенс дегеніміз, мына фидің тангенс дегеніміз қарсы жатқан катеттің s-тің бізге керек жаңа s-тің іргелес жатқан катетке іргелес жатқан а бізде міне s-тің а-ға қатынасы. Мына 90 градусына бер, 90-ға қарсы жатқан гипотенуза. Тангенс фидің s-тің а-ға қатынасы, осы жерден s табатын болсақ s тең болады тангенс фиді а-ға көбейтеміз. А дегенімізде 1-ге тең. Тангенс фи жаңа таптық 0,1-ге тең. 1.01 десек, 0.1 метр болады екен. Сонда немесе сантиметрден шығып жүзеге өтеміз, 10 сантиметр. Жауабы 0.1 деген C жауабында отыр екен. Келесі? Келесі. Дифракциялық тор десе, осы мынау негізгі форма осы бізде. Бұл синус альфа тең калямды. Синустың орнына тангенс қойсаңдар болады, бұрыш өте кішкентай болса. Келесі. Негіз кіші болады негіз бұрыш. Келесі сұрақ. 222. 222. Нөмір 222-сі. Металдағы фотоэффекттің қызыл шекарасы 3 көйті оның 14 дәрежесі. Герц дейді. Ол герц деген жиілік. Не ол қызыл? Қызыл шекарасы дейді, значит қызыл деп жазып қоямыз. 3 көйті деген оның 14 дәрежесі. Герцқа тең. Металға жиілігі 3 көбеден оның 14 дәрежесі герц жарық түскенде, егер сырттан түскен жарығымыздың жиілігі де 3 осыдан тең болса, оның 14 дәрежесі герцқа қызыл емес, сырттан түскен жарық. Онда шығу жұмысы қандай болады? А шығуды табуымыз керек. Негізінен шығу жұмысының формасы А шығу тең H ню. Кәдімгі H ню. Бірақ ньюдің орнына қызыл шекараны қоясыңдар. Шығу жұмысында әр басан қызыл шекара осында ол. Онда екеуін көбейте саламыз. H деген есепті берген. 6-6 көбейтілген 10-ның минус 34 дәрежесі көбейтілген. Нью қызыл шекарамыз онда ұнаған деген. Нан ашы қатыс жоқ бұл. H шығу тап дегенде мынаны қолданбайсыңдар. Керегі жоқ. Деп, бұланы қызыл шекара болса H шығу тап аласың. 6-6-ны 3-ке өтсе 19-да. 8. 8. Көбейту 10-ның 20. 8 көбейген 10-ның минус 20 дәрежесі. Бұл жоғыл бөлімшін екен. Жауаптарына қарап ең жақынына табатын болсақ, 2-ні 19-ға 8 дегенде 2-ке жуықтаған. Оны 2-ке жуықтау үшін үтірді артқа қарай бір рет жазатамыз. Минус 20-ның минус 1-ін біреу берсек. 10-ның минус 21. 10-ның минус 19 оңай ма? Ол 19. Өйткені минус 1-ді мынаған берсек, оның минус 1 дәрежесін бөліп аламыз да мынаны, сөйтіп мынаған көбейтсек, үтір артқа бір рет созу. Өзі оның минус 19 ға түсіп отырсын. Түсінді ғой? Иә. Жауабы 1-де 9 дегенде жуықтап 2 деп алсаңдар. А жауабына сәйкес. Келесі есеп. 223 жауабымен шығады. 223 есеп. Жауабы жоқ па? Жиілігі 10-ның 15 дәрежесі герц, нью тең 10-ның 15 дәрежесі герц. Жарық көзден айнаға перпендикуляр түседі. Шалған кездегі фотонның импульсінің өзгерісі неге тең? С бізде 3 көбейті 10-ның 8 дәрежесі. H 6-6 көбейту 10-ның минус 34 дәрежесі. Бізде импульстің формасы P тең H бөлінген лямбда. Лямбданы табу үшін формамыз жылдамдық пен жиілікке байланысты С бөлінген ню деген бар. Немесе лямбда тең С көбейту Т деген бар. Т-ны астына түссек мынау шығады. С бөлінген ню. Бата лямбда тең бата. Осы жерде енді С деген 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесі. H деген 10-ның 15 дәрежесі. Или мына жерге сразу қойсаңдар болады. H С бөлінген лямбда болады сонда. Иә. H С бөлінген А, ню. Ню. То есть H ню бөлінген С болады.
lambda joyiga to'nkilib chiqadi, newsni chiqib ketsa, aslida output ashni bo'lganda, ashni bo'lgan lambda degan o energiyani. Nemesi сразу mag'nasasini deb o't. Lambda'ni o'rnidan qo'yib h degan 6 6 6 6 qo'yib 10 -4 darajas, new degan 10 ning 15 darajas, s degan 3 qo'yib 10 ning 8 darajas. 10 ning 8 joyiga qarashsa, ya'ni nima qisqartamiz 10 ning 7 bo'ladi. 34 dan 7 azaytsa 10 ning -27 darajasi bo'lib, 6 6 ni 3 ga bo'lsak, 2 da 2 bo'ladi. 2 da 2 ko'paytirgan 10 ning -27 darajasi kilogramm kubik metr sekund impulsini nima bo'lsam kerak. Javobi 2 da 2 da 6 6 3 ga bo'ldik 10 ning 15 10 ning -27 degan bunda javob kelib oldi. Ajoyib. Majete degan C javobida turgan. Endi bizga bulay deydi. C javobida turgan. 2 deb qo'ydim, 10 ning 27 deriz. Endi bizga biroq fotonning o'zgarishini tanishtiring. Fotonning o'zgarishini topish uchun bizga bulayman. Mana bizga oyna. Oynaga bir jarqki perpendikulyar tushgan bo'lgan tushgan. Ya artqaray soy shag'lan qaytdan. Mana P1 bo'lsa, pastaq impuls bo'lsa, mana keyin shag'landan keyin impuls. O'sha ikkovining o'zgarishini topinglar degan. Значит, delta P ni topishimiz kerak bo'ldi. P2 - P1 degan siz. Delta P degan P2 - P1 vektorlik turdi. Endi biz bu ikkovining P1 deganimiz -P1 deganimiz, -P1 deganimiz O buna P1 bırak baktı, bulay baktı olan deyken de bilerek. Buna minus P1 deyken söz. Buna bizde P1 10'a aray olsa, minus P1 son baktı sol aray olur. Tanba minus deyken baktı müzerdi. O sezende 2 ve 1 baktı da spolandıktan, 2 ve'nin ten əsirlisini tabu üçün, P2 men, minus P1 bizde baktı, P1 karamağı sonunda, minus P1 o karamağı baktı müzerdi. İki özara baktığımız bu teng əsirlisini tabu üçün, iki ön opsiyonu tabu üçün, iki ön bir-birine qosamız. Sonda bizde P1 qosılgan P2. İki önde bırak impulsin mənleri teng. Ayna olgandıqtan, aynağa qanca səvli energiya keptisi, sonca bərliq şağlat ol, ışıqanı çıtılmaydı. Ayna, ışıqanı səvliyen çıtılmaydı. Sonduqtan, iki ön baktığımız bu anda P'a P'na qosamız. İki önde mənleri teng, P qosu P'a sonda 2 P'a teng boladı. Ayna bo'ladimizda, значит, impulsimiz, jalpi impulsimiz o'zgarsa 2 p bo'ladi ekan. A biz 1 p ni topdik, mana 1 p imiz nima teng bo'ldi? 2 ga qo'ydik 10 - 27. Sonra 2 ga qo'yib tesalamiz. 2 ko'zgan 2 ga 2 qo'ydik 10 - 27 deriz. Bu 4 ga 4 ko'ydigan 10 - 27. Общий ikkovining o'zgarsa aynaga tegganmi yoki shalg'andan keyin o'zgarsa o'sha teng ekan. Sıraq bo'lsa qo'yamiz o'sha yerga. Жоқ, сұрақ жоқ. Қайтадан бір қысқа түсіндірейік. Мынау бізде векторын түсіндірейік. Мынау P1 басына келгені. Қайтқаны да дәл сондай, мәні дәл сондай. P1-ге тең, бірақ бағыты басқаша. Енді өзгерісі деген сөз, ол P2-ден P1-дің азайтынысы деген сөз. Ал минус P1 дегеніміз, ол векторда минус деген білдіреді, ол бағыттың өзгергенін білдіреді. Значит, P2, мен мынау былай жазсам болады, P2 қосылған минус P1 деп жазсам болады. A minus P1 дегеніміз ол осының былай қараған түрі. Мына минус P1. P1 оңға болса, мына солға. Екеуінің қосынысын тап деген сөз, ол екеуінің тең әсерлісін тап деген сөз. Ал тең әсерлісін біз қалай табамыз? Егер екеуі бағыттас болса, екеуі бағыттас болса, тәкті табу үшін екеуін қосамыз. P2 мен P1-дің екеуінің арасы қосу болғанда, қосуын тап деген сөз ол тәкті тап деген сөз. Жалпы тәк деген жалпысын. Оны бағыттас болғанда біз суретке қарап тұрмыз. Onda ikon qosa salamız sınır. P qosılan P. 2 P'a teyin bu adı. Mınanın məni ne? Mınanın məni qosamız. Mınanın məni P olsa, mınanın tülə P'a teyin 2 teyin bu adı. Modüllerin qosamız deyiz. P qosu P teyin 2 P deyimizde, jan 1 P'na 2 K'de salamız. Sınırtı. Keles isip? Onday. Ne isip? Ay, ауызша. 237. 237. Sıfırsızın сәуле шығарының қайсы жылық жарқ шығару болып табылады. Жылылық деген бізде жарық шығарудың жыл үш түрі бар. Сәуле,
сәулелену және конвекция және жылылық жарық дегені жылылық дейді. Бізде сәулелерге күн сәулесі соның бәрі осы сәулеге жатса жылылық жарық шығару болып табылады. Жылу бөлетін дейді. Қыздырған заттың сәуле шығару десе жауабы бар. Қыздырған зат ол қызғандықтан ол әрі жылу бөледі, әрі сәуле шығарады. А 238-ші. 38-де енді олар жаттауласыңдар. Катод люминесценция деген ол бір жауабына сәйкес телевизордың экранының сәуле шығаруы. Катод люминесценция телевизордың сәуле шығаруы. Ал химия үш түрі бар. Катод люминесценция, химия люминесценция және электролюминесценция деген. Химия деген сөзден шыққан. Ол шірік ағаштың қараңғыда жарқырауы. Химиялық бір реакциядан ағаштың жарқырауы сол шірік ағаш жарқырайды екен. Сол химия люминесценция деген. Электролюминесценция деген электрон. Электрон деген сөзден шыққан. Ол солтүстік жарқырауы жатады екен. Электролюминесценция солтүстік жарқырау деген бір жауабымыз. Фото деген ше? Фото люминесценция деген ол күндізгі шамның жарық шығаруы. Шамның, лампаның жарық шығаруы. Е жауабына сәйкес. Жаттап алу керек еді. Иә, бұлар просто жаттап алу керек. Фото немесе осы төрт түрі бар. Ол химия, электрон және катод немесе және фото люминесценция. Фото деген е жауабына сәйкес. Күндізгі шамның жарық шығаруы. А сосын анда не, тағы да нелері бар. Қайсы? 177, 178, 179. 177, 178, 179. Ол не ма? Арт жақта ма? Иә, ана ненің тоже ауызша. 177 көрейік. Қай түсті жарық ауадан тыс шыныға өткенде үлкен сынып көрсеткішін не е болады дейді. Ол бізде алдындағы дисперсия құбылысы. Осында кемпір қосақтың пайда болу. Бізде сөз ең көп қай түсті жарық ауадан сынуға өткенде ең үлкен сынып көрсеткіш қайсысында болады бізде? Күлгенінде? Күлгенде, ана ең астында күлгенге сәйкес келген. А ең несі? Ең астынатыны каждый охотник дегенде К деген қызыл, иә? Қызылдан бастап ары қарай кете береді. Қызыл каждый охотник, қызыл желает знать, где сидит фазан. К деген фиолетовый күлгін. Ал 179-ші? Ең макс болады астында. 179. Спектроскоптың призмасына қай түсті жарық аз ауытқиды. Мен аз ауытқитын үстінде қызыл. Қызыл ең үстінде тұрады. То есть сынып көрсеткіші азырақ. Азырақ ауытқы. Ең көп ауытқитыны көп бұрышқа бұрып кететін ол күлгін. Ең астында N max болды, N минимум болады. Түсінді ма? Иә. Келесі. 253. 253-ші есеп. Екі жүз елу үш. Ауданы бір метр квадрат, S тең бір метр квадрат. Қара бетке түскен жарық ағынның қуаты N тең 2 ватт. Жарық қысымы неге тең? Вакуумдегі жарықтың жылдамдығы S тең 3 кубит 18 дәрежесі метр секунд. Қысымды табуымыз керек. Қана жарықтың қысымын табу керек. Бұл есеп записте болмаған. Қосымша біліп жүріңдер. Қысымның формасы P тең 2 I бөлінген S. Егер бізде қара бетке түссе 2 ай болады. Ал егер ақ бетке десе, қара бетке. Ал ақ бетке түсірсек, онда ай бөлінген С болады. Ақ бетке түскен қысым жарықтың қысымы. Қара бетте бізде көп жұтып алады. Иә. Көп жұтып алады, ал ақ түсі көбін шағылдырады. Так, енді осы кезде. Так, бізде мынау қара бет десе ауырады. Мына қарадан ауырып қысым аз болады. Қара бетте ай бөлінгенсі, ақ бетте екі ай бөлінгенсі. Енді осы кезде біз қысымды табу үшін қара бет дегенде P тең ай бөлінген С-ға саламыз. Ай деген бізде интенсивтілік. Интенсивтілік. Оның формуласы ай тең энергияны S тыға бөлінге тең. Интенсивтіліктің формасына энергияны ауданмен уақыттың көбейтіндісіне бөлінге тең.
Birlik vaqtdagi birlik avtanda ötetin energiyani bildiret, intensivtirikti. Energiyani köp az va sonu bildiret. Osu kese endi anau W bölünген T degen neni beret bizge? Jumıs Joule bölünген sekund. Kuat emes ba bizde enteng? Yeah. W bölünген T. Sonda anau kuatty beretken, sonda biz anau I think N bölünген S desek de olatken. Sonda N degen kuat esepte bergen 2 volt, 2 watt. Hatta bölemiz A'dan 1'ge ten. Sonda intensivtirik 2'ge tenken 2 watt bölünген sekund. Intensivtirik taptığında mında kep koyamız. 2'ni bölemiz S degen jarkındalan 3 koyutu 10'nin 8 derecesine bölemiz. 2 sonda boladı bizde 2 koyutu 3'nin 10'nin 8 derecesi 2'ni 3'ge bölsek 0666 de kitevret koyutu 10'nin minus 8 derecesi Pascal boladıkken. Şimdi ötürde biret cevabında 66 deyince ötürde biret alacağız. 66 10'u minus 9 derecesi var. Sonra kayıtta minus 1 derecesi ötür artı kayıtçı olur. Sınıf doğru. Ama bizde karabetke kısım azırak tüsü, akbetke kısım köbrek tüsü deyken. Ne için desek? Akbetke kün sәуле tüskende köbse sıkları şalıp beret. Akbet bolsa sәуле kelip köbse şalıp beret bolsa najere kısım köbrek tüsü deyken. Yani қосылып жана алдында импульс тапқан секілді екі қарама-қарсыдан екі қосылып кетті сонда общий импульс көбейіп кетеді. Мен мына жерге қысым көбірек түседі дейміз. Ал қара бетте көбісі жұтылып кетеді ары қарай. Сол үшін мына жерге қысым бөле азырақ болады. Аз бөлігі шықпа шағы. Сол үшін қыстығына көбісі қара киім киеді деген сияқты сондай бір нелер бар. Бірақ адам өзінде ішінен не бөлінеді? Адамда сәуле шығарады. Егер адамда температурасы бар ғой, бір 36 градус норма температура. Ол адамда негізі инфрақызыл сәуле шығарады сыртқа қарай. Кен оның температурасы бар. Ол сәуленде негізі қап-қара кейін болатын болсақ, біздің өзіміз шығаратын сәулені қара киім ауаға өткізіп жібереді. Өзіміз іште жылуымыз сақталмай қалады. Оны да ескеруге тура келеді. Біз ақ киім десек, өзіміздің жылуды ішке қарай сақтап жүреді ақ киім. Сырттан сәулені өткізбейді, бірақ өзіміздің сәулені шығарып жүреді, сақтап жүреді. Сондықтан біз жаңағы қазір бізде телевизорды көрсетіп тұр, оны тексеретін. Маңдайына мен температура тексеретін. Ол аппараттар инфрақызыл сәулелер арқылы жұмыс жасайды. Адамдар инфрақызыл температурасы сондықтан инфрақызыл сәулелерді жібереді. Оны жаңағы датчик өзіне қабылдап алады, содан температураны көрсетеді. Аэропорттарда мында бір экран бар, инфрақызыл сәулелерді көрсетеді. Сол жерде адамдар температурасы егер жоғары болып кетсе, 38-39 болып кетсе, сөзі қып-қызыл болып тұрады ол адамдар. Сол инфрақызыл сәулелерді сол экран көрсетіп тұрады. Сол қып-қызыл температурасы жоғары адамдар инфрақызыл сәулені көбірек шашады. Мықтырақ болады. Түсінді ғой? Иә, түсінді. Келесі есеп. 255 солай шығарамыз ғой, иә? 255. Иә, дәл сондай есеп. Біз енді қысым түсірдік. Толық шағылады десе, толық шағылды десе қай форманы қолданамыз? Толық шағылды десек, ақты 2 ай бөлінген. Ақты 2 ай бөлінген сыны қолданамыз. Жұтылды десе, қара бетке ай 2-ні алып тастайсыңдар, дұрыс соны қолданасыңдар. Келесі. Интенсивтіліктің формасы W бөлінген S бөлінген T. Иә. Келесі есеп. Санжар үлгердіңдер ма барлығын алуға? Үлгермедіңдер ма? Есеп шығарып па? Ха? Жоқ. Запис көп үлгердіңдер ғой. А, запис я көрдім, бірақ ана есеп көп болып кетті, сөйтіп үлгермей қалдым. Да, онда есеп бүгін тағы да онда осын үй жұмысын ары қарай толықтырып келесіңдер. Иә. Уже келесі сабақта толық бітірсіңдер, болды. Тестте осылар қайталанып келе береді. Уже нормально. 80-90% уже жинап тұрасыңдар осы бір өтіп алғаннан кейін ары қарай осы тестпен жұмыс жасап ары қарай 90-ның үстіне сосын шығамыз. Келесі сұраққа қоя беріңдер тағы да. 259 жауабымен шықты. 259 259-ыншы есеп фотоэффектке байланысты секілді қазір көрейік. 259 электрондардың вольтамның шығу жұмысы а шығу жұмысы 1.4 электрон вольт.
Фотоэлектрондардын эң үлкен жылдамдыгы фотин ИВА макс эң үлкен деп, ИВА максималдык жылдамдыгы 1000 километр бөлген секунд болуу үчүн вольфрам бетине түшүрөтүн чаактын жээлигин тандап ньюду табуубуз керек. Бизде 1 электрон вольтта 4.10^-19 дэрежеси жоул бар. Мына электрон вольтту жоул айналдыруу үчүн 4.10^-19 дэрежеси. Bu çöl ve nokta dedi. O isimde vereyim. Kiles olsun. M massası vergen M bu elektronun massası. Onun 1031 derecesi. H traktı Planck traktı vergen H traktı bu yediğin 1034 derecesi. Çöl bu yediğin sekund. Testlerden Planck traktısının ölçen bölümünde sırap konuluğun ancak üzerinde çöl bu yediğin sekund. O sezende fotoefektin zanını yazalım. Fotoefekt deyim namı zanına metal olsun. Металга бир жарыкты фонарды түшүрөбүз. Жарык деген сөз ол майда бөлшектердин агыны. Ол, значит, агыны болса онун энергиясы бар. Энергиясы болса ол мына металдын ичинде миллиарддаган электрондорго кеп энергияны берет. Электрондор аны алгандан кийин сыртына металл деген чыгып кетет электрондор. Сол кубулду фотоэффект деп атайбыз. Яны сырттан келген жарыктын энергиясы ол ашынуу. Ал электронның жасы ол сыртқа дейін шығу үшін бір белгілі бір жұмыс жасайды ол мына жерге дейін орын алып бетіне шығу үшін аш шығу жұмысы болады. И ары қарай тағы энергиясы запаста қалса шығу жұмысынан кейін ол ары қарай кинетикалық энергиямен ары қарай ұшып кетеді. Қозғалып ұшып кету үшін кинетикалық энергияға жұмсалады. Сонда біздің аш неуіміз тең болады. Аш шығу қосылған е кинетикалық. Осы жерде мына ньют тап дейді жарық қандай жиілікпен түсті соны тап дейді. Сырттан келген ньют табуымыз керек. H ол бар. E кинетикалық формасы mv квадрат бөлген екі немесе eu деген. Соның бәрін H-қа бөлеміз. Иә, соның бәрін ньют табу үшін мынадан H-қа жеке-жеке бөлсек болсын. H бөлінген H плюс mv квадрат бөлген 2H H асына түсіп келеді. Мынаның есептесіне барлығы бар есепте. M де бар, B да бар, H да бар, H бәрі бар. Ары қарай. Ең ондай есептейді. Келесі өткізден мұны сыймай қалуы мүмкін. Или мұнда шенен жазады. Тең болады. Ашығу деген бізде 4.5 көбейтілген 1-де 6 көбейтілген 10^-19 дәрежесі. Аш деген 6-да 6 көбейтілген 10^-. Планк тұрақтысы 6.63 немесе 6.6 көбейтілген минус 34 дәрежесі. Плюс 2 көбейтілген 6.6. Е, ортақ бөлім бер жерге болатын еді жаңағы. Да 2-ден берсек 2h болады ортақ бөлім 2 көбейтілген 6 6 көбейтілген 10^-34 2-ні a-ға көбейтсек 2 көбейтілген 4.5 көбейтілген 1.6 көбейтілген 10^-19 дәрежесі ортақ бөлімдер плюс m деген масса 9.1 көбейтілген 10^-31 дәрежесі b квадрат жылдамдықтың квадратына километр секунд метр секундқа айналдырамыз. Километр деген 10^3 дәрежесі. 1000 деген километр деген тағы да 10^3 дәрежесі. Сонда 10^6 дәрежесі метр секунд. Квадраттасақ 6-ны 2-ге көбейтеміз. 10^12 дәрежесі болады. Квадраттасақ 2-ні 6-ға көбейтесің. Тең болады енді ары қарай есептейтін болсақ, ортақ бөлім мында -31 мен +12-ні көбейтсек 10^-19. 10^-19 мына жерде де бар. Жақсы сақтан шығарып жібереміз. 10^-19 шығарып жіберейік. Мына үшеуін көбейтсек, мына 9 шығады. 9-ды 1-де 6-ға көбейтсек. 14^-14. Қосылған. Мұнда 9^1 қалды. Бөлген 6-ды 6-ны 2-ге көбейтсек. 13^2. Көбейту 10^-34. Минус 34 жоғары қарай плюс 34 қылып шығарамыз. 34-тен 19 айтсақ. 30-дан 19 айтсақ 11, 15 па? 15, мына екеуін қосып 13-ті 2-ге бөлгендер калькуляторымен. 14-ті 9-ға 1 қосамыз, 13-ті 2-ге бөлеміз. Қанша болсын ба? Қазір. Бір бүтін 178. 178 көрген 10^15 дәрежесі. Біз жиілікті таптық па? Жиілікті таптық, значит, герц екен жауап.
250 жауы бізде жоқта басақ 1-де 8 деп тұрмын. 1-де 8 көйті 10-15 дәрежесінен А жауына сәйкес. Сөйтіп ме? Иә. Келесі есеп. Келесі 272. 272. Tokun uzunluğu 450 nanometr. Lambda de teng 450 nanometr. Sәуле әсерінен мыстан бөлінетін электрондардың максимал кинетикалық энергиясын анықтаңдар. Шығу жұмысы, А шығу жұмысы бізде 4.47 электрон вольт. Енді кинетикалық энергияның максимал мәнін табу керек. Е кинетика, е максты табу керек. Фотоэффектінің заңын қайталаңыздар. H nu тең H шығу қосылған E кинетикалық. Осыдан E кинетикалық табу үшін H nu-дан A шығудан солға түсіп минус бөтеді. Минус A шығу. Енді H nu деген сөз ол сырттан келген жарықтың энергиясы. Бізде сырттан келген тоқының тоқымызды маған тегіне 450 нанометрге. H nu-дың орнына H сы бөлінген ләмбдіні қоямыз. Себебі есептер ләмбді берген. Минус A шығу болды. Қалған бәрі есепті келіп тұр. H деген тұрақты, S да тұрақты. 6-та 6 көбейтілген 10-ның минус 34 дәрежесі, көбейтілген 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі. Нәмірді деген 450 көбейтілген нанометр деген 10-ның минус 9 дәрежесі бар. Минус H шығу деген электронвольт деген 10 джоуль ғайналар үшін бағанадай 1-де 6 көбейтілген 10-ның минус 19 дәрежесі көбейтеміз. Ол есепті бейдеміз. Осы жерден енді тең болады. 10-ның минус 9 жоғары қарай шығамыз, плюс 9 болады. 8 ұлсақ 17 болады. 34-тен 17 ұлсақ 10-ның минус 17 дәрежесі қалады. Сонда қысқартсақ 1-ні 450-ді 3-ге бөлсем 150. 6-ды 6-ны 150-ге бөлдір. Қанша болады сонда? 0.44. 0.44. 10-ның минус 17 минус. Мына жерде бізде мынаны былай жазайық. Өтірді екі рет артқа жазыстайық. Сонда 4-те 4. Мына жазуды мен былай жазсам 4-те 4. Бөйті 10-ның минус 19 десем болады. Иә. Өтірді артқа екі рет жазсамда 10-ның минус 2 қалады. Минус 2-ні артқа жіреміз 10-ның минус 19 болады. И минус. Мында да 10-ның минус 19 бар. Найкен көбейтсе қанша болады? 7-де 152. 152. Бөйті 10-ның минус 19. Тең болады. 10 минус 19-ды жақшының сыртынан шығарып жібереміз. Бізде қазір минустан шығып қалды. Иә. Yeah. Минустан шығып қалды деген сөз, значит, кинетикалық энергия жоқ деген сөз ол минус деген. Значит, ол нені білдіреді? Байқалмай ма сонда? Байқалмайды дегенді білдіреді. H нуымыз H шығуға жетті, H шығуға кетті, ал кинетикалық энергия жоқ бізде, минус болып кетті. H шығудың өзі, значит, бізде не емес. Енді классик болды. Кинетикалық энергия минус шыққандықтан, значит, бізде фотоэффект байқалмайды деген сөз. Дұрыс емес, бізде минус шықпау керек энергия. Значит, жауап байқалмайды ол. Ол фотоэффект байқалу үшін электрон бетіне шығу жұмысына тең энергия бөліну керек. Қанша энергия керек бізге? Ал бізде мынаның энергиясы, толқынның энергиясы мынаған жетпейді. Мынаған жетпегендіктен бізде минус болып қалды. Түсінді ма? Иә. Егер нөл болса, тең нөл шықса байқалатын еді. Өзі уже кинетикалық бетіне дейін шығады да электрон, ары қарай уже болды. Тоқтайды. Оны өзі байқалды дегенді білдіреді. Кинетикалық энергия максимум 0 болса ғана байқалады. 0 немесе одан көп болса. Минимум 0 болу керек. Минустан шықты, значит, дұрыс емес, байқалмайды. Келесі сұрақ. Жауабы Е. Ол фотоэффект байқалмайды деген. Бізде бәрінде байқалмайды деп тұр. Мыста бетіміз шығу жұмысында болса. Азайтсақ, қанша болады мынадан азайтсақ? Минус 2.08. 2.08. Иә. 2.08. И 10-ның минус 19 дәрежесі. Минус осындай шықты. Байқалмайды деген бізде бәрінде байқалмайды деп тұр. Үш жауапта байқалмайды деп тұр. Енді 2.8-ден азайтса 2.8 шықты. Енді бұны біз электрон вольтқа айналдыруымыз керек. 2.8 көбейтілген 10-ның минус 19 дәрежесі электрон вольт айналдыру үшін біз 1.6 көбейтілген 10-ның минус 19-ға бөліп жібереміз. 10-ның минус 19-ға қысқарып кетіп, 2.8-ді 1.6-ға бөлсек. Қанша? 1.175.
Рыбкин жидем жетіс пес дейді. Жетпіс қанша? Жетпіс еген шаруыз бар. Төртті. Салтты. Бізде аштың мәні басқаша берген екен оның да біз. Ашты 6-68 деп кеттік оның да. Аштың мәні 4-те 136 деп тұр. Есепте. Неге? Оның да емістан бөлінген электронмасы мен. Негізі 6-6 ол фланг тұрасы тұрақты, бірақ мына жерде енді өз есепте солай бергендіктен соны қойып шығаруымыз керек. Так, олай болса мынау егер минус болды негізі байқалмайды. Енді қайттан оны дәл соны қайтып шығарайық. Формуламыз E кинетикалық табу үшін H'sı бөлінген ләмбдеден азайтамыз H коды. H дегеніміз есепте 4-ке жақшаның ішіне жазылып тұр. 4-те 136 бөлген 10-ның минус 15 дәрежесі, бөлген 3 бөлген 10-ның 8 дәрежесі. H'o дегеніміз 4-те 47 минус 10-ның минус 19 дәрежесі. Көбе деген 1-де 6-3. Барда ләмбді деген 450 көбеті 10-ның минус 9 дәрежесі. Плюс 9 болып шықты мұнда. Плюс 9 болып шықты 17, 17-ге 15 тазайтса 2, 10-ның 2-е болады. 10-ның 2-е мынаған берсек, өтір 2 рет тазайтса 413 болады екен. Сонда 10-дан бәрі кетті. 413-ті 3-ке көбейтіп 450-ге бөлеміз. Қанша болады? Қазір. 2,175. А, мұнда H деген не үшін 4-те 136 деп тұр? Өлшем білгіне қараңдар. Электрон вольт деп тұр ғой бізде. Көрдіңіз ба? H тең 4-те 136 бөліп 10-ның 15 дәрежесі электрон вольт көбейген секунд деп тұр. Бізде негізі джоль айналдырсақ, бәрі жаңа 6-6 шығады. Бұл 6-6. Джоль көбейген секунд шығатын. Оны айналдыру үшін 1-де 6-ға көбейтесіңдер 10-ның 19-ға. 6-6 көбейту сонда 10-ның минус 34 дәрежесі сонда қайтадан өзі шығады. Түсінікті ғой? Иә. Сондықтан мына H-та мына өлшем білгенде тұрған негізінен ол 6-6 тең арақашықтық. Болды онда алдындағы есебімізден дұрыс шығарғанбыз. Минус шықты байқалмайды. Жауапты енді азайтсақ осынша 2-де 7-те 152-ден азайтыңдар. 4-те 4-те. Сол 2,8 шығу керек тұр ғой. Уақыт бізде өшеді, арғасын жалғастырамыз келесі. Қанша шығады екен? 2,750. Енді соны 1-де 6-ға бөлеміз. 1-де 6-ға, иә. 1,172. 1,172. 1,172. Онда жауап бізде сегізден жоқ екен. Кішкене қате кетіп кеттік па? 47. 46 минус 9 дәрежесі.